Сәлеметсіздер ме? Назарларыңызға азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясы коммерциялық емес акционерлік қоғамының Павлодар облысы бойынша филиалының 2022 жылғы жұмыс қорытындысы және мемлекеттік қызметтерді көрсету процесіне енгізілген жаңа сервистер туралы ақпаратты ұсынамыз. Бірінші студия бағдарламасының бүгінгі қонағы азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясы Павлодар облыстық филиалының директоры Асылбек Сапарбекұлы. Сапарбек, хош келдіңіз. Хош көрдік. Асылбек Сапарбекұлы, сонымен біз өткен жылды қорытындылап, жаңа межеге аяқ басып отырмыз. Айтыңызшы, осы қазір қандай мемлекеттік қызмет түрлері аса сұранысқа ие? Енді өздеріңіз білесіздер, біздің осы азаматтарға арналған үкімет жалпы мемлекеттік корпорациясы негізгі қызметі халыққа қызмет көрсету. Соның ішінде ең көп сұранысқа ие бұл жаңағы жеке басты куәландыратын ЭЦП, қолтанба, сонымен қатар енді күнделікті қолданылатын сол жеке куәлік, әрқашанда сұраныста паспорт рәсімдеу, сонымен қатар автокөліктерді рәсімдеу сұранысқа ие. Басымдылық осы салада. Көп көрсеткіштері де жоғары. Өйткені адамдар құжаттарын ауыстырады, бір себептермен әртүрлі сол орталықтарға келеді, онлайн түрде ауыстырып жатады. Жалпы осы қызметтер түрі ең көп сұраныстағы сұранысқа ие болып жатқан түрлері. Шетелдік автокөліктерді заңдастыруға байланысты қазір жұмыс қызып жатқан болар сіздерде. Иә. Біз енді өздеріңіз білесіз, осының 23 қаңтардан бастап үкімет тарапынан сол шетелдік көліктерді заңдастыруға мүмкіндік беріп, халыққа сондай бір қолдау көрсетіп жатыр. Өйткені жаңағы тіркеусіз жүрген, жаңағы біздің Қазақстан аумағында тіркелмеген көліктердің бұл жақта жүру кез келген адам үшін бәрібір сол көлік иелі, автокөлік иесі үшін де өте қолайсыз, бәрібір де бір дұрыс заңсыз сияқты әрекетте жүрген сияқты сезімде болады. Сол үшін осы жаңағы акция басталғалы бері көптеген сұрақтар, көптеген жаңағы қызмет алушылар бізге келіп жатыр. Автокөлік иелері қалай рәсімдейміз, оған біз осыған байланысты арнайы халыққа қызмет көрсету орталығын қазір күшейтілген режимге көштік. Яғни таңғы сағат 9-дан кешкі сағат 8-ге дейін қызмет көрсетеміз. Енді мұнда көптеген сұрақтар болады, әсіресе мына кедендік бақылау тарапынан. Сол үшін бізде ішкі істер министрлігімен біріге отырып, департаментпен, жергілікті Павлодар облысының, сонымен қатар жаңағы кірістер департаментімен біріктер, мемлекеттік кірістер департаментімен біріге отырып, солардың жаңағы мамандары, бәріміз кедендік бақылау мамандары біздің сол арнайы халыққа қызмет көрсету орталығында орналасқан. Сол жерде кабинеттерде қабылдаулар жүргізіп жатыр, түсіндірме жұмыстарын жүргізіп жатыр, көмектерін көрсетіп жатыр. Көбіне көп түсетін сауалдардың мазмұны қандай? Жалпы енді бұл алгоритмі дейді ғой, бұның көбі түсінбейді. Ана негізгі генеральный жаңағы генералды сенім хат арқылы алған көбі. Енді ол арқылы біздің портал өткізбейді. Ол үшін адамның жаңағы автокөлікті есептен шығару керек. Сол мысалы осы ТМД аумағы болсын, басқа жерде болсын, көлік шығарылды деген ол жақта жаңағы тіркеуде жоқ деген құжат керек. Сонымен қатар жаңағы сатып алу, сату жөніндегі құжат. Сол екі құжат болса, одан кейін бізге келіп тапсырады. Одан кейін ол жерден жаңағы арнайы біз органдарға жібереміз, ол жерден қарап тексеріп, егер бәрі дұрыс болса, жаңағы бүкіл құжаттар түгел болса, арнайы ангарларға жібереді. Ол жерде эксперт криминалистер отыр, ішкі істер министрінің қызметкерлері, департаментін, олар тексеріп жаңағы машинаның тазалығын, тарихының тазалығын, жаңағы басқа бір жерлерде жаңағы егіздері дейді ғой, жаңағы орысша айтқан двойниктары бар ма, соның бәрін тексереді. ВИН-код, жаңағы шанақ кодын тексереді. Одан кейін оның бәрі дұрыс болса, қайтадан базаға түсіреді. Біздің базаға сол база арқылы бізге келгеннен кейін біз мемлекеттік тіркеу номерін ұсынамыз, береміз. Және де жаңағы құжатын, сол машинаның техникалық құжатын ұсынамыз. Солар. Бір көлікті заңдастыруға қанша уақыт кетеді осы халыққа қызмет көрсету орталығына барғаннан кейін? Енді ол көліктің тазалығына байланысты. Және де енді бұл жерде тек қана мынау ТМД мемлекеттер емес, осы біздің одаққа кіретін, сонымен қатар басқа да алыс жақын шетелдерден әкелген көліктер бар. Мысалы Грузия, Моңғолия деген сияқты басқа да. Соның құжатының дұрыстығына байланысты, егер біріншіден көбінесе қазір кері қайтарулар көп болып жатыр, өйткені құжаттары дұрыс емес.
негізгі жағы иесінің атында бір кепілдікте тұр, немесе қарызы бар деген информациялар, жаңа ақпараттар келеді. Сол арқылы біз қайттан кері қайтарып жатырмыз. Көбін олар соның бәрін тазалап, иесін тауып. Егер машина таза болса, бір 3-7 сағат аралығында, өйткені жаңа электрондық очередьте кезектері бар алатын, сол кезек арқылы рәсімдейміз. Электрондық жаңағындай онлайн алдын ала кезекке тұрғандар бірінші жіберіліп жатыр ма сонда? Енді біз уақытымен белгілейміз. Сонда енді уақыт берілген ғой. Енді оны реттеп отырып, мына жерде операторларымыз бар. Бәрін реттеп қарап, бізде жаңағы әр кезектің өзінің шектеуі бар. 20 минут, 30 минут деген сияқты қызмет түріне байланысты. Сол үшін араластыра отырып, жаңағы соны ұйымдастырып отқан, сол жерде оператор қарап отырады бәрін. Халыққа қызмет көрсету орталығында жаңағы шетелдік автокөліктердің саны қанша екені дәл қазір қолдарыңызда мәлімет бар. Павлодар облысы бойынша қанша автокөлік осындай рәсімдеуді қажет етеді? Жалпы енді біз ол ақпаратты көбінесе ішкі істер қызметкерлері жақын нақты біледі. Біз енді жалпы өзіміздің ұзын құлақтан естуімізше 3000-ға тақау автокөліктер осы Павлодар облысы бойынша. Енді солардың қазір осы 4-5 күннің ішінде 1500-ға тақау өтінім берді. Яғни жартысына жуығы, иә? Иә, өтінім берді. Өтінім бергені енді көбі адамдар тосып отыр қазір. Ана әліптің артын бағып тосып отыр. Қалай болады, немене болады, енді шаңдықта өйткені бұл жерде жаңа интеграция деген мәселе бар. Басқа да мемлекеттермен, басқа да жаңағы сол жүйенің нелерімен интеграция жасайды, бірімен салыстырады, қарайды. Оның бәрі үлкен, өте үлкен күрделі жұмыс. Оның бәрін тексеріп, егжей-тегжей сол үшін сондай себептері болып жатады. Сол үшін сол машина жақсы таза болса, бір 6-7 сағаттың ішінде асықпай жаңағы рәсімдеп өзінің мемлекеттік біздің Қазақстан номерін алып емін-еркін жүре беруге болады дейсіз ғой, заңды түрде көлігін рәсімдеп. Енді шетелдік автокөліктерді есептен шығарудың өзі бір үлкен бір жұмыс тәрізді, өйткені автокөлік иелері есептен шығару үшін сол мемлекетке өзі бару керек деген ақпарат бар. Бұның өзінде және де бір қиындық тудырып жатқан мәселе ортада делдалдар. Жаңағы сатып алып, келесі жаңағы адамға сатады иесіне. А негізгі иесінің атында сол машина қалып қояды. Ол иесінде жаңағы бір штраф болуы мүмкін, айыппұл, басқа да бір өзінің нелері болуы мүмкін. Заңсыздықтар болуы мүмкін. Сол үшін оны есептен шығара алмай қалады. Сол үшін ол жақтан барып сөйлесіп, жаңағы иесін тауып, одан кейін оны енді бізде арнайы мамандар бар, жаңағы кедендік бақылау мамандары, кірістер департаментінің, мемлекеттік кірістер департаментінің мамандары бар, олар бәрі түсініктеме жұмыстарын жүргізіп, түсіндіріп жатыр. Енді сол жақтан ақпараттарын беріп, сол жақтың азаматтарын тауып беріп, жаңағы байланыс телефондарын тауып бірімен араласып, енді адамдар жарты жыл уақыт бар ғой, құдайға шүкір үлгеріп жатыр деп ойлаймын. Иә, енді бір аптаның ішінде тең жарымына жуығы мәселен өтініш беріп үлгерді деп жатсыз. Өтініш беріп жатыр, енді онлайн беріп жатыр, келіп жаңағы біз айтамыз дәстүрлі түрде беріп жатқандар бар. Негізі мүмкіндік болғанша дәстүрлі түрде берген де өте қолайлы, өйткені ол жерде мамандар отыр, арнайы кабинеттер бөлінген, сол жерден барып сұрап, егжей тегжей сізге түсіндіріп береді. Нақты енді біз ондай ақпараттарды ұсынбаймыз, өйткені оны арнайы айтып отырмын ғой, ішкі істер министрлігі бар, солар толыққанды жаңағы тексеріп, бәрін қарап, арнайы ақпараттар сол құзырлы органдар өздері береді. Қай машина өткенін, қанша машина өткенін, бәрін, қанша автокөліктер келгенін енді кейінгі мағлұматтарға байланысты, мысалы кешегі уақытқа дейін 20-дан аса машина автокөлік иелері осы Қазақстанға заңдастырып өз машиналарын мемлекеттік номерін алып, құжатын алып сол игілігіне ұстап жүр деп ойлаймын мен. Жақсы, Асылбек Сапарбекұлы, халыққа қызмет көрсету орталықтарында түрлі қызмет ұсынылады, иә, азаматтарға. Негізінен осы ақпараттардың, тұрғындардың ақпараттарының қауіпсіздігі туралы білгіміз келіп отыр. Қаншалықты ақпарат қауіпсіз қорғалады бізде? Бұл жөнінде бізде арнайы ұлттық жаңағы ақпарат орталығы бар. Ол ұлттық ақпарат орталықтары осы мәселеге өте қатты, жаңа адам жеке қауіпсіздігі, жеке мәліметтеріне өте қатты мән береді. Біздің мамандар арнайы оқулардан, қосымша осындай даярлықтардан өтеді.
Өйткені ол жеке адамның өзінің өмірі, жеке адамның өзінің жаңа ақпараты бойында. Мәліметтерін жариялауға болмайды. Иә, сондай заң бар. Сол үшін ол жағынан енді ешқандай алаңсыз, өйткені өзінің жеке электрондық қолтаңбасы бар. Мысалы, ол жерге сырттан бөгде адам кіре алмайды. Ол сіз бізде сол негізгі несі. Сол үшін ол жағынан ешқандай қорқыныш жоқ. Халыққа қызмет көрсету орталығында құжаттарды жеткізіп беру қызметі бар, иә? Бұл қандай құжаттарды жеткізіп беруге болады? Ал қандай құжаттарды жеткізіп беруге беру қызметі жүргізілмейді құжаттарға? Бұл енді өткен жылдан бері осы біздің қолданысқа енгізілген бір жақсы бастамалардың бірі деп ойлаймын. Яндекс жеткізу деген компаниямен бірігіп осындай қызметтер ұсынып жатырмыз. Жаңа құжаттарды, дайын құжаттарды жеткізіп беру. Ол жаңағы қызметті алу үшін сіз құжат рәсімдеп жатқан кезде соған тапсырма өтінім бересіз. Осы маған жеткізіп берсе, адресіңізді көрсетесіз, тұрғылықты мекенжайды, және де телефон байланыс нөмірін бересіз. Сосын сол аралықта жаңағы есептеп қанша егер жаңа шақырына байланысты, тұрып жатқан адресі, жаңа арақашықтығына байланысты өзінің бағалары бар, қалыптасқан. Енді жеке куәлік, мысалы паспорт, тағы да басқа дүниелерді біз ол жаңа не арқылы, қызмет арқылы жібермейміз. Адам өзі келіп, жеке өзі бар, өзі жеке басы. Енді жаңағыдай басқа да түрлерін документтерін адам жеке өзін талап етпейтін, келуін талап етпейтін қызмет түрлері, бізде енді 600-ден аса қызмет түрлері бар. Қазір енді оның бәрі 800-ге жетсет деген сондай нелер бар. Қазір жұмыстар жүріп жатыр. Көптеген негізгі басым бөлігін қызметтің сол біздің халыққа қызмет көрсету орталықтары арқылы өтеді. Осы мемлекетіміздегі көптеген қызметтер онлайн түрде, басқа да түрде, жаңағы екінші деңгейлі банктардың қосымшалары арқылы деген сияқты. Қазіргі таңда азаматтар тарапынан қандай қызмет, жаңа қызмет түрлеріне сұраныс бар? Әлі қолданысқа енгізілмеген, бірақ болашақта жоспарлап отырған. Енді бізде арнайы министрлік өкілі бар, арнайы біздің осы мемлекеттік корпорация бар, ол жерде үлкен департаменттер бар. Осы бүкіл дүниелерді сұранысқа ие, басқа да ұсыныстардың бәрін ақпаратты өткізіп, сараптап, жаңағы егжей-тегжейлі бола ма, болмай ма, ол заңға сәйкес пе, сәйкес емес пе, тағы да енді әртүрлі жаңа ауы мен бауы бар дейді ғой, соның бәрін бізге ұсынады. Біздің мақсатымыз тек соны қолданысқа енгізіп, сол қолданысты насихаттап, сол қолданысты адамдардың, енді басты мақсатымыз өмірін жеңілдету ғой, уақытын үнемдеу, өмірін жеңілдету. Біздің енді басты ұстанымымыз адамдарға нақты, уақытылы, жылдам, тез және жаңағы өте үлкен деңгейде қызмет көрсету, сапалы қызмет. Сол Асылбек Сапарбекұлы, бұл жерде осы тұрғындар мен жалпы осы халыққа қызмет көрсету орталығына келіп қызмет алушы азаматтармен байланыс қаншалықты дамығанын білгіміз келіп отыр. Азаматтардан келіп түсіп жатқан өтініштер болады, мәселен, иә, қандай қызметті, қандай сервис түрін дамытса деген өтініштер түсуі мүмкін, болмаса мынандай бір қызмет түрі кері байланыс әлсіз жүріп жатыр, осыны шапшаңдатсаңыздар екен деген тілектер бар болар. Әрине, бізде енді жалпы өздеріңіз білесіз, мемлекет бойынша Қазақстан бойынша 14-14 байланыс бірегей нөмірі бар. Онымен қатар жаңағы ЕГОВ порталы арқылы кез келген біздің басшылық болсын, министрлік болсын, кез келгеніне өзіңіздің ұсынымдарыңызды, арыз шағымдарыңызды ұсына аласыздар. Сонымен қатар бізде мынау әлеуметтік желілер арқылы әрқашан да біз ашықпыз, кері байланыстар болып жатады. Енді халықтан ұсыныстар түсіп жатады. Жаңағы көбінесе енді біздің халықтың түсінігі бойынша бәрін одан да тездеткісі келеді, бірақ енді әр құжаттың, әр дүниенің өзінің уақыты бар, несі бар деген сияқты. Енді мүмкіндігімізше біз халықпен байланыстамыз деп ойлаймын, ашықпыз. Өйткені сол жердегі жаңағы кез келген халыққа қызмет көрсету орталығында басшылар болсын, сол жерде мамандар бар, сол жерде жаңағы әр саланың өзінің арнайы мамандары бар, оқытылған арнайы. Сол үшін біз кез келген сұрағына мүмкіндігімізше жауап береміз. Сіз бұқаралық ақпарат құралдары арқылы, сіздер арқылы осы әрқашанда байланыстамыз. Сол үшін кез келген ұсыныстарын, кез келген шағымын, басқа да бір арыз тілектерін біз қабылдап, мүмкіндігімізше орталыққа жіберіп, осындай ұсыныстар болып жатыр деп оны орталық сараптама жасап, жаңағы өздері ақылдасып,
жан шешимдерин айтып, сол үчүн бизге кайтадан кериш берет, болатын, болмайтын дүйнөлөрүн жанап берим. Ақылдасып отурап чечебиз. Ақылдасып міндеттер деп биз энди күндөлүктү байластырабыз. Күндөлүктү жан орталык менен саат сайын деп отурго биз ақпарат берип, әр саладан, барлық салалардын түрүнөн ақпарат берип, алмасып, жанагы өзүбүздүн немизди жүргүзүп отурабыз. Рахмет, студияга келип, жан-жакта сұхбат бергениңиз үчүн силерге сәттілік тилейбиз. Рахмет силерге де. Кымбатты көрермендер, бірінші студия бағдарламасының бүгінгі саны өз мәресіне келіп жетті. Бүгінгі студия қонағы азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясы Павлодар облыстық филиалының директоры Асылбек Сапарбекұлы Сапарбек болды. Амандықта жүздескенше.